Армысыздар, қадірменді көрермен, эфирде тұжырым хабары. Қазіргі заманда өмірімізді электр жарығынсыз елестету мүмкін емес. Мынау біздің жарық студиямызда, сіздердің көріп отырған теледидарыңызда электр энергиясы болмаса жұмыс істемес еді. Бірақ осы жарық үшін біз ақша төлеуіміз керек, ал тариф жылдан жылға өсіп барады. Неге? Неге биыл да электр жарығы үшін төлейтін ақшаның көлемі өсті? Бұл сұрақтарға бүгінгі студиямыздың қонақтары жауап беруге әзір. Таныс болыңыздар. Жетісу Энерготрейд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі директорының орынбасары Ернат Байдәулет Мырза. Студиямызға қош келдіңіз. Және Қазақстан Республикасы Ұлттық экономика министрлігі табиғи монополияларды реттеу комитетінің Алматы облысы бойынша департаменті басшысының орынбасары Думан Қалибек Мырза. Қош келдіңіздер. Иә, өте бір маңызды мәселе, халыққа жалпы түсіндіре кетсек. Әрине, енді әртүрлі жерден тұрғындар, сіздердің тұтынушыларыңыз естіп біліп жатқан шығар, биылғы жылдан бастап тарифтің өсетіндігіне. Дегенмен бұл сұраққа жауап бермес бұрын, біріншіден осы сіздер электр энергиясын қай жақтан алып келесіздер? Жалпы Жетісу Энерготрейд немен айналысады? Бұл ортадағы жаңағы делдал ма, кім, соны түсіндіріп айтып кетсеңіздер. Армысыздар, құрметті көрермендер, мынау электр қуатын түпкілікті тұтынушыларға жеткізетін Жетісу Энерготрейд жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің тарифі болғандықтан, электр қуатының тарифі болғандықтан Жетісу Энерготрейд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі мына электр қуатын өндіретін мекемелермен және электр қуатын тасымалдаушы мекемелердің тарифтарымен және осы Жетісу Энерготрейд жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің жаңағы көрсетілген шығындарына байланысты осы электр қуатының тарифі белгіленеді. Мына біздің қазіргі алып жатқан электр қуатын өндіретін мекемелердің тарифінің өсуі, жаңағы электр қуатын тасымалдаушы мекемелердің тарифтарының өсуі қазіргі біздің 2020 жылдың жаңа 1 қаңтарынан бастап электр қуатының бағасын көтеріп отыр. Яғни қайдан алып отырмыз біз? Біз қазіргі таңда электр қуатын Талдықорған өңірін электр қуатымен қамтамасыз етуге мына Екібастұз ГРЭС 1, Екібастұз ГРЭС 2 станциясынан алып отырмыз. Мойнақсу электр станциясынан алып отырмыз. Жамбыл электр станциясынан алып отырмыз. Электр қуатын өндіретін мекемелерден. Және ол біздің өңірімізге мына Кегок акционерлік қоғамы және Татек акционерлік қоғамы, Қарғос шығыс барат қақпасы және де мынау Қазақстан темір жолы ұлттық компаниясының желілер арқылы Т-транзит дейміз жауапкершілікке серіктестік. Қаратал транзит жауапкершілік шектеулі серіктестіктерінің желілері арқылы тұтынушыларға жеткізіліп отыр. Яғни бұл жерде Жетісу Энерготрейд компаниясы осы жұмыстарды ұйымдастырады және тікелей жаңағы тұтынушыларға жеткізумен сол тұрғындармен жұмыс істейді тікелей. Солай болып тұр. Осы не бойынша ма? Иә. Яғни электр қуатын жаңағы өндіретін мекемелер, электр қуатын жеткізетін мекемелер және Жетісу Энерготрейд жауапкершілік шектеулі серіктестігінің жаңағы шығындары осы электр қуатын тарифіне кеп соғады. Бұл жерде айта кететініміз, біз қазіргі таңда Жамбыл электр станциясынан электр қуатын алып отырмыз. Екібастұз ГРЭС 1, Екібастұз ГРЭС 2 станциясынан алып отырмыз. Және Мойнақсу электр станциясынан алып отырмыз. Жаңағы Қаратал Каскад электр станциясынан алып отырмыз. Және жаңағы есептеу қаржы орталығынан жаңағы электр қуатын біз қазіргі таңда алып отырмыз. Және де бұл өндірген электр қуаттарын Жетісу Энерготрейд жауапкершілік тасымалдаушы мекемелер Кегок акционерлік қоғамы ана Екібастұз жаңағы облыс арасында таситын Кегок акционерлік қоғамы арқылы біздің облысымызға келіп отыр және біздің өңірімізде орналасқан Татек акционерлік қоғамының электр желілері және де Қаратал транзит Т-транзит жауапкершілік шектеулі серіктестігі бар және де Қорғас шығыс қақпасы мына Қазақстан ұлттық компания жаңағы теміржол желілер арқылы біздің тұтынушыларымызға жеткізіліп отыр қазіргі таңда. Қандай аймақты қамтып жатсыздар? Бұл тек қана Талдықорған аймағында ма, әлде жалпы облысымызда қандай аймақтарды қамтып тұрсыз? Енді айта кететініміз, Алматы облысы, бұрынғы Талдықорған облысы, қазіргі Талдықорған өңірі деп айтылады. Алматы облысының Талдықорған өңірі 11 аудан бөлімшелеріміз бар. Осы 11 аудан бөлімшелері 323 елді мекенде орналасқан электр қуатын тұтынатын тұтынушыларға біз толыққанды электр қуатымен газ қамтамасыз етіп отырмыз. Жетісу Энерготрейд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі. Енді биылдан бастап баға өсіп жатыр, иә? Жалпы осы бағаның өсуіне әсер ететін негізгі факторлар?
бағаның өсуі құрылымына келіп жаңа айтып кеттік, мекемелердің электр қуатын өндіретін мекемелердің тарифінің өсуі және электр қуатын тасымалдаушы мекемелердің тарифінің өсуі жаңағы біздің түпкілікті тарифтің электр қуатын тарифінің өсуіне тікелей әкеп соғады. Себебі жаңағы электр қуатын өндіретін мекеме Екібастұз ГРЭС станция 2-сі биыл 5-7% электр қуатының бағасы қымбаттап отыр. Және де мына өзіміздің облысымызда орналасқан Мойнақ су электр станциясының бағасы 68.3% жаңағы электр қуатының бағасы қымбаттап отыр. Және де жаңа айтып кеттік, мынау есептеу қаржы орталығының бағасы 34% электр қуатының бағалары өсіп отыр. Және де бұған қоса электр қуатын тасымалдаушы мекемелер Кигок акционерлік қоғамының бағасы 12.1% өсіп отыр. Татек акционерлік қоғамының тасымалдаушы бағасы 9.5% өсіп отыр. Қаратал транзит жауапкершілік шектеулі серіктестігі 2.5%, Т-транзит жауапкершілік шектеулі серіктестігі 8.4% өсіп отыр. Қорғас шығыс қақпасының бағасының өсуі 24.4% тарифі көтеріліп отыр. Ұлттық компания Қазақстан темір жолы компаниясының бағасы 1.8%. Және де бізде техникалық байланысты қызметтер жұмыс атқарылады, балансировка деп айтамыз орысша, және де біздің регулировка деп айтамыз, оның бағасының көтерілуі 2.9% көтеріліп отыр. Осылардың көтерілген бағасына байланысты 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап жетісу энергетика жауапкершілік шектеулі серіктестігі электр қуатының бағасын көтеріп отыр. Барлығы бірдей жаңағындай бағаны өсіріп жатыр, бұның негізгі себептері не деп ойлайсыздар? Неге байланысты барлығы енді өсіріп жатыр? Бұл кісілермен сіздер тікелей жұмыс істейсіздер ғой енді. Иә, электр қуатын өндіретін мекемелердің тарифтары жаңағы біз ол электр қуатын сатып алып отырғаннан кейін тікелей байланысты. Егер бір станция, егер электр қуатын өндіретін станцияның бағасы көтерілетін болса, онда жаңағы түпкілікті тарифіміз біздің тұтынушыларға беріп отырған тарифіміздің бағасы көтеріледі. Егер де арзандаған жағдайда, ол арзандайды біздікі. Сол себепті. Түсінікті ғой, жаңағы өндірушілер неге өсіріп жатыр деймін де бағаны? Олар мысалы сіздерге себептерін түсіндіре ме мысалы? Өндіруші мекемелерінде ол жаңағы өздерінің қарастырылған шығындары, жалақылары, жұмыскерлердің жалақылары деген сияқты жаңағы бұл тариф деген нәрсе болғаннан кейін олардың да жаңағы мына табиғи монополия реттеу агенттігіне өздері ұсыныстарын беріп қандай себептен көтеріліп жатқан бізге беймәлім нәрселер олар. Бізге тариф осындай бағадан осындай баға көтерілді деген ескерту қағаздарын ғана береді. Содан ары қарай біз жұмыс жасай бастаймыз. Думан мырза, енді бұл негізсіз баға өсіп жатқан жоқ па деген сұрақ. Рахмет, жаңағындай армысыздар, құрметті көрермендер. Жаңа Ернат мырза айтып кеткендей, электр энергия өндірушілер компаниялар бағаны көтеруіне байланысты жаңағындай жетісу энерготрейд жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қазақстан Республикасы ұлттық экономика министрлігінің 2017 жылғы 1 ақпандағы 36-шы бұйрығына сәйкес, яғни қоғамдық маңызы бар нарықтарда баға белгілеу қағидасына сәйкес бағаны энергия өндіруші компаниялардың өсуіне байланысты сол қағидаға сәйкес бізге департаментке тиісті хабарламамен шыққан болатын. Департамент енді өз тарапынан құрылымдық бөлімшесі бар департаменттің табиғи монополияларды реттеу және баға бөлімі айналысады жаңағындай берген жоба бағасын қарайды. Сол берілген баға жобасымен тиісті өзіміздің бір шешім шығарылады. Сол шешіммен ары қарай осы серіктестікке жолданады. Яғни серіктестіктің берген баға жобасы 17.70 теңге болатын. Жаңағындай осы бағаны қарау, жаңағындай барлық зерттей келе толықтырып жан жақты қарастырған негізге байланысты біздің департаментпен бүгінгі таңда бірінші топ тұтынушыларға, яғни жеке тұлғаларға 15.27 теңге бекітілген болатын баға. Яғни 4% мөлшерінде баға өскен туралы хабарлама берілген болатын. Шекті бағаны белгілеу келісу туралы хабарлама ұсынылған болатын. Яғни бұл айтылған баға жаңа қосалқы құн салығымен бірге қоса есептелгенде осындай бағаға әкеп келісілген болатын.
Және айта кететініміз тағы бір мән-жай, жаңа осы қағидаға сәйкес департамент өз тарапынан жаңа тұтынушылармен жария тыңдау өткізеді, кездесу өткізеді. Осы жария тыңдауда тұтынушылардың ой-пікірлері тыңдалады. Жалғыз енді бұл департаменттің өз келісілген бір шешілген, былай айтқанда, шешімі деп айтпаймыз, жаңа тұтынушылардың да ойын, пікірін бәрін ескере отырып, жаңағындай өзіміздің бір зерттегелі қағидаға сәйкес бәрін анықтап қарап, осындай бір тиісті бағаға келісім береміз. Яғни сіздер толық келісесіздер, барлығы дұрыс дейсіздер ғой. Ал жаңа енді бұл кісілер осындай шығындарымыз болып жатыр дейді, оның бәрін тікелей кәдімгідей барып тексересіздер ғой. Әрине бұлар жаңағындай серіктестік өзіне тиісті жаңағындай дәлелдеме құжаттар дейміз ғой, сол дәлелдеме құжаттардың бәрін ұсынып, жаңағындай электроэнергия өндіретін компаниялардың жаңағындай өсірген туралы растайтын құжаттары, өздерінің ішкі жаңағындай қандай жаңағындай баттарының өзінің жаңағындай коммуналды шығындары болсын, жалақысы бар шығар, иә. Әрине соның бәрін көрсете келе осындай өзінің белгіленген бағасы бойынша өзі бізге департаментке ұсынып, соның бәрін қарастырып, департамент өз тарапынан тиісті бір шешімін шығарады. Ереке, енді нақты айтып кетсеңіз, былтырғы жылмен салыстырғанда, жаңағы думан бастап айтты ғой, былтырғы жылмен салыстырғанда нақты қанша пайызға өсті жаңағы үш топтағы жаңағы жеке тұлғалар, заңды тұлғалар, жаңағы мемлекеттік мекемелер қанша төлейтін болды сонымен? Бұл жерде айта кететін бір жайт, 2018 жылдың 1 тамызында Жетісу мемлекеттік жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің тарифі көтерілген болды. Одан кейін көтерілген жоқ. Одан кейінгі жылдары 2018 жылдың аяғына дейін де 2019 жылдары тарифтер төмендеді. Былтырғы жылдары, мысалға айтатын болсақ, қаңтарда біздің тарифіміз төмендеді. Қазір мына 2019 жылдың жаңа айтып кеттік, өндіру электр қуатын өндіретін мекемелер мен электр қуатын тасымалдаушы мекемелердің тарифтерінің өсуіне байланысты мына 2020 жылдағы қазір тарифіміз көтеріліп отыр. Яғни мына біздің түпкілікті жаңағы жеке тұтынушылар деп жатырмыз. Жеке тұтынушылармен былтырғы жылмен салыстырған кезде тарифіміз 4% көтеріліп отыр. Заңды тұлғаларға салыстырған кезде 12% көтеріліп отыр. Яғни біз бюджеттік мекемелерге тарифі жаңағы 40% көтеріліп отыр бұл жерде. Жаңа жеке тұлғалардың тарифі былтырғы жылмен салыстырғанда 4%, яғни 59 тиынға көтеріліп отыр қазір. Яғни салмақты көбірек жаңағы бюджеттік мекемелерге салмақ. Жеке тұтынушыларға салмақ, ауыр салмақ салмас үшін жаңағы 59 тиынға 4% ғана тариф былтырғы жылмен салыстырғанда солай көтеріліп. Енді пайызбен айтып тұрсаңыз, теңгемен айтып кетсеңіз. Теңгемен айтып кететін болсақ, былтырғы жылғы тарифті жаңа айтып отырмын ғой, 2019 жылы жеке тұтынушылар біздің 14 теңге 68 тиын, ол орташа баға болатын болса, қазір 15 теңге 27 тиын болып отыр биыл, яғни 59 тиынға. Жаңа бізде сараланған тариф дегені бар. Т1, Т2, Т3 деп жаңа айтамыз ғой. Жаңағы өрі белгіленген мөлшер бойынша жаңағы төленетін. Біздің негізгі тұтынушылардың 85% біздің жаңағы электр қуатын тұтынатын бірінші деңгейлі тарифпен төлейтін болғандықтан қазіргі мына сараланған тариф бойынша электр қуатының ол да бағалар қазір көрсетілген. Былтырғы жылда 14 теңге 51 тиын төлесе қосалқы құн салығымен бірге, биылғы жылда 15 теңге 10 тиын болып отыр бірінші деңгейде. Екінші деңгейдің тарифі 17 теңге 61 тиын болса, 2019 жылы 2020 жылдың 1 қаңтарынан бастап 18 теңге 31 тиын болып отыр. Үшінші деңгейдің тарифі 22 теңге 1 тиын болса, 2019 жылы қазіргі 20 жылдың 1 қаңтарынан бастап 22 теңге 89 тиын болып отыр. Яғни 4% көтеріліп отыр. Үш деңгейдің де тарифі 59 тиынға көтеріліп отыр жеке тұлғаларға. Түсінікті. Қазір режиссерларымыз экранға берсе біздің күнделікті ай сайын алып жүрген түбіртекті. Яғни бұл жерде жаңағы Т1 дегеніңіз 80 киловаттқа дейін қолданған тұтынушылар үшін. Бірінші деңгейдің бұл жерде бұл айтып кететін жағдай, жоғарысында бір тұтынушы деп көрініп тұр ғой. Сол жерде мына тұтынушылардың бізге өткізген құжаттары бойынша мынау жаңағы халыққа қызмет көрсету орталығынан қазір ол анықтама қағазын алып тастады. Сол қағаздар өткізген бойынша мынау мысал ретінде сіздерге әкеп көрсетіп отырғанымыз, бір тұтынушыға берілген мөлшер ол 80 киловатт сағаттық электр қуатын бірінші деңгеймен төлейді. Яғни
Мына жерде көрсетіліп отырғаны 80. Бір адам тіркелген, иә, мында. Бір адам тіркелген. Егер де бұл жерде жаңағы 3 адам или 5 адам тіркелетін болса да, әр тұтынушыға, әр тіркелген тұтынушыға 80 киловатт сағаттықтан сондай жаңағы мөлшер беріледі. Яғни мына жерде қазір сіздерге мысал ретінде көрсетіп отырғаным, бір тұтынушы тіркелген тұтынушыға 80 киловатт сағатының деңгейі жаңағы мінекей 15 теңге 10 тиынмен төлеп отырған 80 киловатты, одан ары қарайғы 70 киловатт сағаты бұл екінші деңгейге өтіп отыр. Яғни 150 киловатт сағатқа дейінгісі бұл 18 теңге 31 тиынмен төлеп отыр. Яғни ар жағында қалған жаңағы шамамен жаққан 160 киловатт сағат деп алып отырмыз. Ар жағындағы 10 киловатт сағаты ол ары қарай 3-ші деңгейге өтіп отыр. Бұл іш біздің орташа осы Талдықорған өңірі бойынша жетісу энергетика жауапкершілігі шектеулі серіктестігі салыстырмалы түрде жұмыс жасаймыз. Біздің осы өңірімізде орналасқан тұтынушылардың орташа тұтынатын электр қуатының бағасы шамамен 160 киловатт сағат айына. Орташа. Егер жаңа үйде енді барлық үйде бірдей бір адам тіркелген емес қой, мысалы енді бірнеше балалары бар, 5-6 адам тіркелген үйлер бар. Егер тұтынушының үйінде жаңағы 4-5 адам егер болатын болып, сол тіркелетін болса, онда жаңағы бірінші деңгейдің тарифімен төленеді. Жаңағы айтып отырмыз, орташа тарифіміз бар, сосын кейін жаңағы 3 деңгейлі тариф. Көбінесе қолданыстағы қазір біздің тарифіміз жаңағы бірінші деңгейдің тарифі. 15-10 теңгемен төлейді осында. Иә, бірінші деңгейдің тарифімен төлеп жүргеннен кейін тұтынушылар бізге жаңағы қағаздарын өткізген қағаздар, тұтынушылар тіркелген адам санын бізге қағаздарын өткізсе, онда жаңағы бірінші деңгейдің тарифімен төлейді. Қолданыстағы көбінесе сол тариф қазіргі таңда. Яғни жаңағы ең арзан тарифпен төлегісі келсе, бір ғана адам үйде тұратын болса, онда 80 киловаттқа дейін тұтынса жақсы болады, иә, арзанырақ төлейді. Ал егер үйде бірнеше адам болса, жаңағы 80 киловатт әр адам басына саналады да, сол жаңағы ең арзан тарифпен төлейді. 3 адам мысалға алатын болсақ, 3 адам тіркелетін болса, 240 киловатт сағатқа дейін бірінші жаңағы деңгейдің тарифімен төленеді. Түсінікті. Енді кез келген адам бұған көп мән бермеуі де мүмкін, жаңа түсінбеуі де мүмкін ғой, сондықтан әдейілеп есеп шот деп түсіндіріп жатқанбыз ғой. Шетінен қазір міне как раз өшіріп көрсетіп тұрған кезде айта кететіні, мына көбінесе шынымен де біздің жаңағы тұтынушылардың есеп шотта келген жаңағы сомасын көреді да соны төлей салады. Ішінде мынаның мағлұматтар мысалы мен жаңа айтып отырмын ғой, мінекей бірінші тіркелген адамның саны көрініп тұр, одан кейінгі жаңағы қанша деңгейде төлеу керек екені жаңағы ода бірінші екінші үшінші деңгейдің нелері көрініп тұр, электр есептеуші құралының үйдегі есептегіш құралының саны көрінген, есептеу құралының көрсеткіштері көрінген, алдыңғы айдыкі мен жаңағы кейінгі айдыкі. Одан кейінгі жаңағы бірінші, екінші, үшінші деңгейдегі төленетін ақшасы, астында міне көрініп тұрғаны біздің орталық Талдықорған өңірінде ғана, осы Талдықорған қаласында ғана бар, мына жаңағы орталық 28010001 деген телефонымызбен хабарласа алатын тегін 24 сағат тәулігіне жұмыс жасайтын біздің орталығымыз бар. Аудан бөлімшелерінде әр аудан бөлімдерінің телефондары көрсетілген. Сенім телефонымыз бар, жетісу энергетика жауапкершілігі шектеулі серіктестігі осы жерде көрсетілген. Яғни мұқият қарап шығу керек, барлық ақпараттар жай ғана жазылған емес, барлық керек дүниелер дейсіз ғой. Ең бастысы мынау 80-нен жоғары 150-ден кем дегенде енді тұрғындар қазір түсінсе эфир арқылы, соны енді қарап жүрді деп ойлаймыз. Енді мынау баға өсіп жатыр, мұны төмендетудің қандай жолдары бар жалпы? Жаңа өзіңіз айтып отырсыз, анау екібастұздан бізге электр қуаты келеді деп. Заңды сұрақ, сонау алыстан алып жатырмыз, сол себепті де өсіп жатқан жоқ па? Мүмкін мынау жақын жерде өзімізде Қапшағайда су электр станциясы бар, неге осындай жақын аймақтардан алмасқа деген сияқты, ондай жолдарын қарастырдыңыздар ма? Иә, бұл көптеген сұрақтар, осындай сұрақтар қойылады. Электр энергиясының жаңа бағасы арзандай ма деген сұрақтар қойылып жатады. Бірақ мына біздің өзіміздің өңірімізде орналасқан электр субстанциялары бар. Олардан өндірілген электр қуаты біздің мына Талдықорған жетісу энергетика жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің жаңағы тұтынушыларын. Қазіргі таңда бізде 189846 тұтынушымыз бар электр қуатын тұтынатын. Соларды толыққанды электр қуатымен қамтамасыз етуге жеткіліксіз. Яғни біздің жаңағы екібастұздан Жамбылдан алатындарымыз жаңағы электр қуатымен толыққанды қамтамасыз ету үшін жаңағы басқа сенімді жаңағы электр қуатын қамтамасыз ететін мекемелерден аламыз. Үздіксіз қамтамасыз ету үшін. Ал мынау Қапшағайдікі бізге жетпейді ғой, шамасы. Қапшағайдың өндірілген электр қуатында ол жаңағы Алматы энергосбыт жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне ғана беріледі, және ол бізге егер де өндірген электр қуатын бізге берген күннің өзінде толыққанды бізге жетіспейді. Сол себептен біз жаңағы басқа облыстардан тасуға мәжбүрміз. Ал мынау өзіміздің облыстың ішінде аудандарда кішігірім осындай электр станциялар бар ғой, оларды толықтай біз пайдаланып отырмыз ба? Біріншіден олардың өндірген электр қуатының тарифі
едәуір жоғары, қазір біздің қазіргі қолданыстағы тарифтардан екі есе, үш есе жоғары болады. Және де бұл қазір орталықтандырылған есептеу жаңағы орталығы деп атаймыз ғой. Қаржы орталығы. Сол жерге жаңағы қазір сол жаққа қарай беріліп жатыр. Ол біздің жаңағы осымыздың облыста орналасқан кішігірім станциялардың электр қуатын өз жерімізде тұтынбаймыз, қабылдамаймыз. Олардың бағалары қымбат. Әзірше жаңағы екі бастыс сияқты үлкен бір жаңағы электр қуатын өндіретін бір станция салынбаса, бағалар осы деңгейде бола береді. Менде жаңағы шығындарға байланысты өсуі мүмкін. Ал егер жаңағындай бір бәсекелес пайда болып, үлкен станция салынса, мүмкін баға төмендеуі де мүмкін. Біз енді бұл жерде тағы да айта кететін жайт, осы мына жаңағы табиғи монополияларды реттеу агенттігіне біз ұсыныс берердің алдында бүткіл осы электр қуатын өндіретін мекемелердің бәріне хат жазамыз. Оларда егер артық электр қуаты егер болған жағдайда бізге жаңа хат арқылы береді, осындай электр қуатын сіздерге бере аламыз деген. Бізде енді қанша жыл болды жұмыс жасап жатырмыз, жаңағы өздерінің қолданысына жаңағы электр қуаттар жетіспей жатады. Сол себептен бізге хат жазып береді. Сіздерге біз электр энергия қуатын қамтамасыз ете алмаймыз. Жеткіліксіз өйткені. Дума мырза, енді осы бағаны төмендетудің жаңағы бір жолдарын сұрастырып жатырмыз ғой. Сіздер тарапынан бір әсер ете аласыздар ма, әлде бір басқа жолдарын қарастырып жатырсыздар ма? Аға, түсінікті, рахмет. Жаңағындай айтып өтіп кеткеніміздей, табиғи монополиялар туралы заңымыздың 26-шы бабына сәйкес жаңағындай субъектілер департаментке тиісті жылдың өткен кезеңі бойынша 1 мамырға дейін есеп жолдайды. Сол есепті қарау барысында департамент жаңағындай негізсіз пайда тапқан жаңағындай өздерінің тарифтік сметасы бойынша бекітілген шығындарынан негізсіз егерде орындамаған баптары бойынша анықталған жағдайда департамент тарапынан уақытша өтемдік тариф енгізіледі. Бұл дегеніміз жаңағындай уақытша өтемдік енгізу тарифі тұтынушыларға енгізілген соммадан, яғни тарифтің бағасы төмендейді. Жаңағында бекітілген суммадан төмен баға енгізілуі мүмкін. Егер жаңағындай табиғи монополиялар субъектісі өзінің орындаған жаңа міндеттемелері болады, өзінің тарифтік сметасы бойынша егер сол міндеттемелер орындамаған жағдайда департамент сондай жаңағындай шара қолданылады. Тағы айта кететін болсақ, 2018 жыл бойынша жаңағы осындай негіз бойынша негізсіз пайда тапқан үшін 1 миллиард 28 миллион уақытша өтемдік тариф енгізілді. Оның ішінде 50 миллион инвестициялық бағдарламалар бойынша 978 миллион теңге тарифтік сметаның орындалуы бойынша жаңағындай тарифтік уақытша өтемдер енгізілген болатын. Жақсы, түсінікті. Бұл мүмкін дейсіз ғой, бірақ нақты жаңағындай айта кеткендей, табиғи монополиялар субъектісі 1 мамырға дейін бізге тиісті өздерінің міндеттемелері бойынша есеп өткізеді. Сол есепті қарау барысында жаңағындай тиісті бір баптарын орындамағанына байланысты міндеттемелері бойынша қарастырып анықталған жағдайда департамент өз тарапынан сондай тарифтік уақытша өтемдік тарифін енгізе алады. Жаңағы бұл дегеніміз айта кеткендей бағаның төмендеуіне әсер етуі мүмкін. Әсері мүмкін, әбден мүмкін. Жақсы, түсінікті. Енді мынау қазір күнделікті істейміз, енді өзімізді көреміз ғой, азық түлік қымбаттап бара жатыр, киім кешек, басқа дүниенің бәрі қымбаттап бара жатыр. Соның ішінде міне сіздер енді осылай баға өсіріп жатқан кезде жанармайдың да бағасы көтеріліп барады. Енді аяқ астынан жылдың ортасында тағы да баға өсіп кетуі мүмкін бе, немесе жанармай өссе деп ертең ақпаннан бастап тағы да өсуі мүмкін бе? Иә, бұл жылдың ортасында или болмаса міне бүгінгі таңда қазір көтеріліп жатқан мәселе мынау бензин бағасы қымбаттап жатыр ғой. Бұндай кезде біз жаңағы электр қуатын өндіретін мекемелер мен электр қуат тасымалдаушы мекемелердің тарифіне ғана тікелей байланысты. Бұндай жыл ортасында көтерілген бензиннің бағасы или басқа нәрселер біздің электр қуатын тарифіне әсер етпейді. Бұл қазіргі мінекей тағы бекітіліп берген осы тариф, электр қуатын тарифі біздің енді жылдың аяғына дейін егер ешқандай өзгерістер болмай жатса, осы жылдың аяғына дейін осы тарифпен жұмыс жасаймыз. Тағы да айта кететіні, біздің жаңағы Талдықорған өңірін ол анау достық станциясынан бастап мынау Жаркент аумағына дейін біздің қамтамасыз етіп отырған тұтынушылардың бәрінде бір деңгейлі тариф. Қала болсын, ауылдық жер болсын, барлық жерінде бір тариф белгіленгенмен бір тарифпен жұмыс жасаймыз. Иә, сонымен қатар енді хабарымыздың соңында айта кететін бір мәселе, қазір енді көптеген коммуналдық қызметтерді үйден шықпай ақ, ең басты интернет болса, телефон болса, сосын электр жарығы болса, бәрін үйде отырып төлей беруге болады. Сіздерде мұндай қызмет түрі бар, иә? Өзіміз тұтынып жүрміз. Жаңағы терминал арқылы төлеуге болады, телефон арқылы бірден үйден отырып төлеп жүруге болады. Содай ғой. Жақсы, түсінікті. Енді
біздің уақытымыз шектеулі. Жалпы осы өзіміз тұтынып отырған электр қуаты жайлы толымды ақпарат алдық деп ойлаймыз. Бізге ең басты қайдан келіп жатыр, баға неден құралады және баға неге өсті деген сұрақтарға жауап алдық. Енді еңбектеріңіз жемісті болсын. Мынау электр қуатының бағасы сіздер үшін қолайлы болсын, тұтынушы үшін арзан болсын дейміз. Ал қадірменді көрермен, біз сіздермен қоштасамыз. Бүгін түсінгеніміз, электр энергиясын үнемдеген сайын үнемді тарифпен төлейді екеміз. Келесі аптада жүздескенше, аман сау болыңыздар.